Бүгін Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінің 5-ші оқу ғимаратында мектеп бітірушілердің алғашқы легі ұлттық бірыңғай тестілеуден өтті. Оған барлығы 276 тестіленуші қатысты. 26 маусым мен 4 шілде аралығында Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университеті базасында ұлттық бірыңғай тестілеуден жалпы саны 2296 тестіленуші қатысады. Биылғы ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындық мақсатында барлық техникалық құрал жабдықтар мен санитарлық нормалар талапқа сай жаңартылған. Тестіленушілерді ғимаратқа кіргізу барысында кемінде 2 метр ара қашықта сақтау үшін кезектерге арналған жылжымалы таспалар, баррикадалар орнатылған. Ұлттық бірыңғай тестілеу барысында медициналық санитарлық талаптарды сақтау үшін сыртқы киімді дезинфекциялық ерітіндімен залалсыздандыратын арнайы 2 туннель құрылғысы орналастырылған. Тестіленушінің дене қызуын термобақылаудан өткізу үшін байланысыз электронды термометрлер және әр қабаттағы дәлізде кіреберісте санитайзерлер орнатылған. Сонымен қатар тестке кіреберісте тестіленушілерге бір реттік бетперделер берілді. Сондай-ақ ұялы байланыс сигналын тұншықтырғыштар және тестілеуге кіргізу барысында тыйым салынған заттарды анықтау мақсатында металл іздегіштер қолданылды. Аудиторияларда және оқу ғимаратының кіреберісінде бейне бақылау үшін камералар орналастырылған. Ал мектеп бітіруші түлектердің өзі болса, бүгінгі қолданылған сақтық шаралардың барлығы өздерінің денсаулығын қорғау мақсатында екенін түсінетіндіктерін айтты. Университет ректоры университет базасында өткізілетін ұлттық бірыңғай тестілеу өткізуді ұйымдастыру бойынша мемлекеттік комиссиясының төрайымы Бейбіткүл Кәрімова бүгінгі ұлттық бірыңғай тестілеу барысы барлық талаптарға сай өткендігін мәлімдеп, тест тапсырушылардың барлығына сәттілік тіледі.